Kadirli körермен, бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымында қазақтың ежелден қалыптасқан сәндік қолданбалы өнерінің бір түрі тостағанның жасалу жолына үңіліп, қыр-сырымен сіздерге таныстырамыз. Сондықтан да жетісу арнасынан алыстамаңыздар. Ал біз дәстүрлі түрде шеберіміз Бердібек ағамызға келдік. Аға енді осындай әдемі тостаған қалай жасалады, жалпы қандай материалдар қажет болады, біздің көрерменге толықтай көрсетіп берсеңіз. Бұл енді бүгінгі жасайын деп отқан ағашымыздың несі көктерек. Көктеректің арнайы өзі бұтағына арнайы кесіп әкелдік. Осы жұмысқа байланысты осы көктеректен жасап жүрміз. Соңғы кездері жалпы ыдыс аяқта қара ағашын жасауға жақсы болар еді. Бүгінде осы терек көктеректің ыңғайы келіп тұр. Осы көктеректің ыңғайы қазір біз осы екі көшекке бөліп аламыз шамамен. Сосын ары қарай станокқа саламыз, ары қарай көрсетеміз. Қазір мен кесу жолын көрсетейін. Қазіргі уақытта мына техниканың дамуына байланысты электр қолдарымен істейміз осыны. Міне енді айылы мына біздің кішігірім цехымыз. Енді бұл съемкаға арналған цех емес қой. Жалпы өзіміздің жұмыс жасап жүрген өзіміздің цех болған, шеберхана болған екен. Осы жерде жұмыс жасаймыз. Қазір енді мына ағашымыз кесіп алдық қой. Енді бір ағашымыз тұз суға салып қояйық. Осындай аядай ғана шеберхана болса да, бірақ қандай ұлттық құндылықтарды сіздер жасап жатырсыздар, дайындап жатырсыздар. Сондықтан да бұл жерде басты біздің қуанатын нәрсеміз де осы болып тұр ғой. Шелекке су құйып тұз есіп қойғанбыз. Тұз жасап бір кезде 4-5 пачка тұз салған, тұз татымда болатын болса бұл жарылмайды. Өзі батып арасында бүйтіп аударып, кейде былай қарай аударып тұрамыз. Әбден сіңу керек қой. Әбден сіңу, бұл бойына сіңу керек. Бір 2-3-4 күн жату керек бұл. Сол кезде 3-4 күн жатқанда мына бір жасалған бұйымдардың мына бойында тұз бар. Ағарып тұрған түстікі, ағарып тұрған. Әдетте біз ойлаймыз осы, жаңағы ағаш бұйымдарын жасайтын кезде ол кебуі керек, жақсы кебуі керек деп айтып жатады, бірақ енді бұл шынымен де қызық екен. Әр шебердің өзінің әдіс тәсілі болады. Мына ағашты қолданайық. Енді бұны бір шеңберін тауып алайық. Не деген, диаметр деген. Бұл 22-22 бөлген кезде 11-ден болады. Ортасынан, е? Ортасынан. Ең ортасынан аламыз. Жалпы диаметрі бұл ағашын екінші шамалық. Бұрда 22 екен. Белгілі оғы, белгілі оғы, іс салып. Енді станокқа апарамыз. Бұл жерде станоктың қызметі шеңбер. Шемберлі дөңгілік дейміз. Оны арнай өзінің пышақтары бар. Сонымен беттейміз қазір. Енді тұмырды бекітеміз. Шынымен де қазіргі жаңа технологияны дамыған заманында осындай міне қараңыздар, шарда айналдырып тұрған сияқты жұмысымызды жеңілдей түседі. Бұнда тең ортасын қоямыз. Бұна айналған кезде 1-2 мм жетпей тұру керек. Арасы алшақтап кетті, шамалы жақындатамыз. Жалпы оны шөппен де тазалауға болады. Станокты тез тазалауға болған екен. Станокпен тазалауға атамыз. Енді басқа езу алайық. Енді біз бұның астыңғы жағын, кесенің астыңғы жағын жасаймыз. Құрға
Қазір мына астын жағын жасап болдық. Өздеріңіз көріп тұрғандай пішінін келтіріп алдық. Енді ішкі жағы мына пішім келтірген ішкі жағы бұл тостағанның ішкі жағын ойымыз. Соған өзіне ұстанатын арнайы барабаны бар. Соны үлкейтіп, кеңейтіп, осы форманың диаметріне келтіреміз. Қаз диаметрін үлшейін. 12. Біз кезде жоғалап қалдық. Мына артығын кесіп алып істейміз қазір. Арнайы барабан, қысатын барабан бүйімді айналдырып шемберінен қысып тұрады. Енді болды, енді бұны ұстамаққа қайтада ұстамаққа орнатамыз. Үшті қысып аламыз. Әнді бұны жақсылап қысамаса, өзіңе қарай үшіп көзі мүмкін, қатыра қысып қой көрек. Қауіпті болы дейін. Енді үңгі арқылы ішкі жағын оямыз. Олардың өзінің арнайы қашаулары болады. Терендігін өлшеп алайық. Терендігі жылған жерден 13. Жылы қазір мына ішін бәрін реттестіп болған екен, ішін бір сыпыра, зымпыра қағазбен тазалап өтеміз. Міне бір сыпыра, зымпыра қағазбен өттік. Бұл енді кепкен екен арнайы тазалаймыз. Әзірше су кезінде
сыпыра көздеп қойдық. Едімізге қазір өрнектің түсетін жерін белгілеп кетейік. Сау үшін бұның диаметрі өлшеуіміз керек. Бұның диаметрі бізде 63 рома. Ұзындық 63 рома. Сон 63-ті 4-ке бөліп, 5-ке бөліп, мынадай арнай дайдап қойған ой өректермен белгілеп өлшеге сызамыз. Формасын беріп қояйық. Бізге бұл су өзі оңашылықын түсе алмайды. Кепкен кезде шейі түседі. Шаблонмен істеуге де болады. Көзін қойып отыруға да болады. Шамалы. Одан кейін қағаз, бетіне қағаз келеді. Мінекей қадірлі көрермен, бағдарламамыздың басында өздеріңіз көргендей, біз жай ғана терек ағашын көрдік, оны кесіп алдық. Енді міне тостаған ыдысымыздың пішіні келіп қалды. Қазір ағамыз ойы өрнегін салып жатыр. Бұл енді ойы өрнекті өзі үлгімен де пішіп қинауы, қолмен қарындашпен де бойып, қағазға ойып, қағазын өзің тостағаның размеріне қарай, формасына қарай пішіп жасауға да болады. Мен шынында айтқан армиядан кейін айналыстым. Армияға дейінгі училищеде ағаш ұсталық өнеріне ұсталық жағына тапсырған тұрмын. Ағаш ұсталық сұлтына үйрендім. Ал бұл жалпы зергерлік, ұсталық, ер тоқыммен айналысу, үй жиһаз қазағы жасауда осы Қазақстанға белгілі Еркеп Шоқпарұлы деген кісінің іздестіріп, сол кісімен танысып, сол кісінің өнер жолында маған қызық болды. Сол бала кезімде сол кісіні 7-класта оқып жүргенде көргем телевизордан. Сол телевизордан көрген бала кездегі нәрсе өте есте қалатын нәрсе ғой. Сол кісінің зергерлердің оралуы, Вазыршен зергерлік деген деректі фильмі болған. Сол фильмді көріп жатып маған өте қатты ұнады. Сол кісіні көрген кезде өзімнің туысым екенде ойладым, әкемнен сұрадым. Оқысын әкем танымайын деді. Кейінен уақыт өте келе, осы Алматыға келген кезде сол кісінің телефонын қыздары арқылы тауып, сол кісінің өзімен арнай танысып, сол кісінің қолынан батасын алып, сол кісіге шәкірт болып, өнер жолында баласы, өнер жолында әкем болып, ол кісімен осы жолға бақыт бағдар берген кісі сол ең өмірдегі. Иә, осы жерде бізде көрермендерімізге айта кетсек болады. Дәркембай Шоқпарұлы туралы Жетісу телеарнасы арнайы деректі фильм түсірген болатын. Біздің әлеуметтік желіден, YouTube желісінен тамашалап сіздер де көре аласыздар. Енді расымен де ол кісінің осы ұрпаққа қалдырып кеткен еңбектері өте көп. Міне, сол кісінің көзін көрген шәкірттерінің бірі де осы өзіңізсіз аға енді. Біз сіздердің осындай өнерлеріңізге ризамыз. Енді мына жалпы тостаған жасау, иә, бұл қазақтың бірі тұрмыстық заттары бүгінде құндылыққа айналған бұйымымыздың бірі, иә. Енді осы уақыт аралығында өзіңіз де мамандығыңыз осы, қаншама осындай бұйымдарды жасап шығардыңыз? Көбінесе кімдер тапсырыс береді, соған қарай ойысса? Енді тапсырысты жан жақтан береді ғой. Жан жақтан. Енді қазіргі ұлттық құндылықтарымызды дамыту үшін, ұлттық құндылықтарымызды асыру үшін қазіргі уақытта табақтар, ыдыс-аяқтар, көбінесе астаулар жасауға заказ береді. Енді биылдан бастап мынау кішкентай-кішкентай тостағандарды қолданатын, сүт құйғанға, айран, қымыз құйғанға, осы үлкен емес, кіші емес
Böyle tostakanlar zakaz gibi vardır. Tapsırs. Tapsırs bu vardır. Osta tapsırslarla orada vardırmız. Yedirge... Kelesi bir oyun, men salsam bu vardır. Ya, bu vardır. Siz nasılsınız? Siz buna karama varsa olsa dek. Üstü bastırırsanız, en kekiş etmez. Расмен де жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой аға, мынау су болып тұрғаннан кейін ағашымыз оюды салдыңыз оңай емес еді. Расмен сіздер экран арқылы көріп тұрсаңыздар, жай ғана қарындаш талып суретін салу сызбасын келтіре салу оңай көрінеміздер. Бірақ шынымен де мынау дымқыл болғаннан кейін анық әрі қанық түспейді екен. Өрнек кесейік. Кескен кезде де екі жаққа Salon üretim cihin altısıymış. Biz o üretim cihin altısı zaman gezdi. Adam gülte şey verip gerek. Bir şey damlık gerek. Şuradan mı çiftken şey verip ustazımıza gidelim. Иә, ерте кездегі біздің ата-бабаларымыз жалпы ағаш бояу үшін, түстерді пайдалану үшін олар табиғи заттардан алып отырған. Яғни, сарымсақтың қабығынан, жаңғақтан, тамырынан әртүрлі өсімдіктердің сондай түстерге келтіріп отырған. Қазір әртүрлі бояулар бар. Мына жерде бесті езіп қойғанбыз біз. Арнайы тек қана сумен ғана езілген, бұл жерде ыдысқа химикат қосылмай, сумен езілген. Арнайы ыдыстың сыртына дайындалу үшін осыны арнайы есіп қойғанбыз. Суға бұның ешқандай қарап отырсаңыз иісі де жоқ, тек қана көресіз ба, табиғи иіс қана болып тұр. Суына газды сыртын бояп шығамыз. Пищевой краска деген болады екен. Ішінде. Сол пищевой краскада арнайы осы мынау саяқтарға арнайы қолдануға болады екен. Ол ешқандай зияны жоқ екен, тек қана сумен араласа кетеді екен ол. Сумен араласа екен. Сумен араласа болды. Басқа ол жерге растворитель, спирт, white spirit қоспайды. Яғни ағзаға зиян заттар, қосымша заттар қосылмайды. Қосылмайды. Қазіргі уақытта осы ыдыстардың ішкі жағын, біз сыртқы жағын суға, су сіңбеу үшін бактерия, неше түрлі маймен алып отырмыз ғой. Бірақ ішкі жағына жылқының майы, қазы майы, соларды қолданады. Сосын өзіміздің күнделікті тамақ қойған пісте май бар ғой. Сол кейде мына пісте майды қайнатып, қазанға қайнатып, су ағасы соған салып пісіріп алады. Енді біз мынаны жалпы бәрін бойып шықтық, қазір өрнегін салатын жерді сімпірі қағаз бен ажекпен алып тастауымыз керек. Сосын өзінің формасына қалай әдемілігіне ою өрнек шығады жаңағы қойған ою өрнектеріміз. Қазір өзіге қысып алайық. Ажектап болғаннан кейін, мелкий ажекті сыртып жібереміз. Шимайланды.
Мінекі біздің қымбатты көрермендер, бағдарламамыздың бүгінгі санда біздің сіздерге даярлап көрсеткен тостағанымыз дәл осындай болды. Енді бұны өздеріңізде білетінде ертеден ата-бабамыз қымыз, шұбат, қандай да сусындарды осындай ағаш ыдыстың ішіне салып, құйып тұтынған. Мінекі қадірлі көрермен, бүгінге осы біздің бағдарламамыздың шығарылымын әр жексенбі сағат 19:00-де Жетісу телеарнасынан тамашалай аласыздар. Ал көріп үлгермеген көрермендер болса, біздің Жетісу телеарнасының YouTube желісінен және Instagram, Facebook парақшамыздан міндетті түрде тамашалай аласыздар. Амандықта жүздесейік, сау болыңыздар.